Сәлем, достар! Бүгінгі видеода Алматы қаласында орналасқан BI Group-тың салған элит классты Гагарин Парк тұрғын үй кешені жөнінде айтайын деп отырмын. Рум турды қарсы алыңыздар. Мынау двордың алды, сосын подъездный, подъездің виді әдемі. Гагарин Парк кіреберісі. Қазір 48. Здрасте. Вот лифтовая зона. Вообще BI Group әдемі жасапты. Осы дом. Мынау біздің үйге кіретін жер. Даже подъездің өзі приятный, картиналармен прям. Даже мына нелері де күшті, есіктері де прям. Элит класс BI Group салған дом екен. Қазір мына несін көрсетейін, видін. Мына двордың алды, жаңа бізге Мега көрінді ғой. Мына двордың алды, двордың алдынан прям күшті, балаларға ойнайтын алаңы, бәрі удобство жасалған. Вот біздікі ең жоғары, 11-этаж. Осындай бір үйлік жалдадық. Вот кіріп келгенде былайына айна и осындай бір үйлік. Мынаны былайынан созуға болады. Үш бала осы жерге жатты бізде. Мына жерде кровать и вид, Мегаға вид. Прям элит класс, күшті. Сосын кухнясы. Кухнясында барлық удобствосы бар. Үйде Wi-Fi, бәрі жұмыс жасайды. Мынаның бәрі жақсы жасап тұр. Балкон отдельный, барлық заты бар. И мындай санузел. Және де кешкі видті көрсетіп қояйын. Кешке қарай осылай қала деген әп әдемі болып көрінеді, жарқырап. Колесо обозрения, Мега, бәрі прям әдемі. Даже двор бар ғой, бәрі қоршалған, ешкім, артық адам кіре алмайды. И осы жерде де домофонның ключімен аша аласың. Площадкасының өзі ерекше, детская. Мысалы, оның өзі 1 жас пен даже 14-15 жас балалар аралығында ойнай алады. Настольный теннистер, баскетбольная, футбольная зона, даже физкультура жасайтын зона бөлек бар. И мына кішкентай балаларға арналған, именно ғарыш темасында жасалған да барлық площадкасы. Дворы өте кең прям. И мынау огражденный не болғасын, барлық балалардың велосипеді, даже доптары бес алтаудан далада жатыр да, оны ешкім алып кетпейді. Әрқайын әркім өз заттарын далаға тастап кете береді. Біз қыста бардық қой, балаларды қар көрсетіп келейік деп Маңғыстаудан. Именно біз барған күні қар болмай, келесі күні осылай үлкен тобыққа дейін прям күшті болып қар жауды. Балалар мәз болып ойнап, үстінде жатып, бір қарға тойды. Бірақ біз примерно 12, 14 күндей ма болдық, сол тек бір рет қана жауған қары. Соның өзінде бір қар көріп, мәз болып қайттық. Мынау көбіне Алматыда тұман болып тұрады. Мынау площадкасы. Элит классты Гагарин Парк жилой комплексінің тағы ұнағаны — дәл қасында Магнум 24 сағаттық және Мега орналасқаны. Екеуіне де жаяу барып келуге болады. Осындай жерден жалдасаңыз, сіз де өкінбейсіз.